Ал қазір әріптесім Лаура Биғали дайындаған «Жұлдыздар жарқырайды» жобасы. Буынсыз жігіт атанып кеткен Айдос Тоқтарбаев қой бағып кеткені рас па? Әніме көмектесіп, малмен айналысып. Елімізде цирк әртістері бағаланбайды деген Айдос өнерді бір жола тастаса, әнші Рахымжан Жақайымның карантинге қарамастан тойдан қолы босамай жүрме. Аптасына енді екеу. Карантинде қолы босаған өнер иелерінің кейбірі ақша ойнатып, гиф жасап, тик-ток билеп, вайн түсіріп кетті. Ал буынсыз адам атанып кеткен Айдос Тоқтарбаев туған ауылы Қарабұлақта мал бағып, қой төлдетіп жүр. Онысын Айдос көпшіліктен жасырмайды. Міне шөп шауып жүрген сәті. Жалпы өнерді өз басым қойсам деген сол 2 жыл бұрын бастап ауылға кетіп қалғам. Ауылдым. Шығыс Қазақстан Үржар ауданында, Қарабұлақ ауылында. Кішігірім бір әкешіме көмектесіп, әніме көмектесіп, малмен айналысып, сол жаңағы арасында үйдің өзінің кішігірім шөбіне көмектесіп, бос уақыттарды, карантин уақыты дейміз ғой, карантиннің ауылды енді аса қатты ондай білінген жоқ. Елімізде цирк әртістерінің өнері бағаланбайды деген Айдос ел ішінде қолдау таппаған соң тасада қалыпты. Оның үстіне қазір пандемия кезінде өнер ешкімге керек емес деген пікірде. Өнер расымен де енді ол мынандай уақыттарда өнердің ол ешқандай ештеңеге пайдасы жоқ. Еш келіп кетер халыққа оның бірде бір пайдасы жоқ. Рас, ол жасыратын жоқ. Өнерге ол қазіргі уақытта енді мына ғылым техниканы дамыған уақытында бұл өнердің мен ойлаймын ол халыққа 1 грамм пайдасы келмейтін. Рахымжан Жақайым карантинге қарамастан тойда ән салуын тоқтатпапты. Әсіресе той иелері оның 18 бен 25, достарым менің Золотой, ақ көйлегін қайда атты әндерін көп сұрайды екен. Аптасына енді екеу, біреу ойбай дейтінде көнде 4-5 деп жоқ. Ол кезде көбінесе тек қалада, осы Алматыда болдым, көп жерге барған жоқпын, өткен әкемде сырт жаққа жіберген жоқ ол кезде. Үйде отыр деп. Карантин кезіндегі уақытын әнші ұтымды пайдалана білген, репертуарына 7 айдың ішінде 7 бірдей жаңа ән қосқан. Дегенмен өзге де әріптестері сынды кәсіп ашып үлгермепті. Жоқ, бизнесім жоқ мен. Ол бизнес әлі ашқан жоқ мен, ондайға әлі жете қойған жоқпыз. Әңгімені ашқа камераға, камераның бір жағына басқа адам болмай қояйын, әңгімені ашын айтайын. Ондайға жете қойған жоқпыз. Енді өткен жылы салған үйіміз бар. Әйтеуір Аллаға шүкір, отбасым қасында. Сол уақытты пайдаланып, жаңа өзімді айтпақшы, сол 7-8 әндер жаздық. Жақында әнші тыңдармандарын хит әндермен қуантпақ.